елімізде мерекелік демалыс күндері жер сілкінді төтенше жағдайлар министрлігіне қарасты сейсмологиялық тәжірибе әдістемелік экспедициясын сейсмо кеше сағат сегіз елу үште тағы бір жер сілкінісін тіркеді эпицентрі алматы қаласынан оңтүстік батысқа қарай жеті жүз жиырма үш шақырым қашықтықта тәжікстан аумағында орналасты энергетикалық санаты он бес магнитуда 5те бір ал тереңдігі он бес шақырым қашықтықта тараз шымкент және түркістан тұрғындары екі үш балл қуатымен жер асты дүмпуін сезінді сондай ақ тербеліс өзбекстанның бірқатар қаласында да сезілген жиырма бірінші наурыз күні алты бүтін жиырма қазақстан сейсмологтары тәжікстанда тағы бір жер сілік тіркеді сағат жеті отызда да, да тәжікстан мен қырғызстан шекарасында жер асты қозғалысы сезілді еске салайық қазақстанның бес өңір тұрғындары жер асты дүмпуін жиырма бірінші наурыз күні сезінген болатын зілзала ошағы ауғанстанда орналасты ауған еліндегі тербеліс пәкістанға да жетті салдарынан кем дегенде 11 адам қаза болған